Біріншіден, Құран мен хадиспен таза жүрем деу, бұл дұрыс емес пікір. Ғалымдардың бәрібір етегін ұстайсыз. Қаласаңыз да, қаламасаңыз да. Екінші нүкте, мазхаб деген не екенін бүгін ұқтық, бауырлар. Мазхаб деген, ол сонна деген не, мазхаб деген не, мен соннамен жүрем, мен мазхабпен жүрем, бұның бәрі біреу, бұның бәрі бір сөз, бауырлар. Және үлкен ғалымдардың қаншалықты үлкен екендігін болса да, көлеңкесінен қарап көрдік. Сол үшін айтатыным, бауырлар, кейде қатты талас мәселесіне кіріп кетіп, заиф хадиске сүйініп тұрсын, мен сахи хадиске сүйініп тұрмын деу, бауырлар, сауатсыздық болады. Өйткені сіз ол мәселедегі бір ғана хадисті жаттап алдыңыз. Оның да арабшасымен айта алмайсыз кейде, рауиларымен толыққанды. Бірақ хадис жаттап алдыңыз. Әй, басқа ғалымдар ол мәселеде не депті? Қанша ғалым айтқан екен ол туралы пікірді? Қай ғалым қай жағындағы хадистің мағынасына түсінген екен, сүйенген екен? Хадис келгеннен кейін ол усулул фиқтың ішіне кіреді. Усулул фиқтың ішінде бұл үкім алынады. Үкім алынғанда ол қандай пробиркалардан, қандай заттардың ішіне өткен екен, оның ішіне қандай аппарат қосылған екен, оның бәрін, бауырлар, сіз бенен біз дәмін білмейміз ғой. Ол лабораторияға кірмек түгіл, ондай ғалым болып, біз соның есігінің алдында сыпырып жүрсек те үлкен әңгіме ғой. Сол үшін, бауырлар, сабырлық болыңыз, білімге келіңіз, бір-біріңізді мынанікі дұрыс емес деп кемсітуден Құдай өзі сақтасын. Мына имамдарымыздың оқып беріп жатқан намазы үлкен ірі-ірі ғұламалардың іштихады. Ол оңай іштихат емес. Оның артында не деген үлкен ірі ғалымдар еңбек етіп, соның бүкіл талас мәселесін, бүкіл хадис, бүкіл аяттың бәрін өтіп қойған. Сіз бенен біз әшейін біреудің естіп алған сөзін алып кеп, біреудің миын аштамыз, тұрып алып, білімсіз сөз сөйлейміз. Ал енді сіздерге соңғы жинап айтқандағы бір сауал. Осының, осы ғалымдардың бәрінің алдында тұрып енді айтыңызшы, мен жаттадым пәлен хадис, пәлен сөз, мен өзімнің ойымды айта алам ба деп айта аласыз ба іштеріңізде біреу шығып? Мен өзімнің ойыммен сөйлей аламын. Мен фәтуа бере аламын деп айта аласыздар ма? Фәтуа беру үшін, бауырлар, не деген үлкен білім керек? Өйткені сол айтқан сөзіңіз сіздің мойныңызда қалады. Намаздың мысалын айтам ғой мен, бауырлар. Жай ғана намаздың мысалы, мына жерге тұрып, намаз оқиды имам. Біреулер имам болуға таласады ғой. Мен имам болам. Минутиш, минутиш дейді. Білесіз ба қандай болады? Егер сіздің осы дүйім жұрт ішінде имам болсаңыз, сіз намазда қате қып қойсаңыз бір жерін, дәретіңізде дұрыс емес па? Қимылыңызда дұрыс емес па? Әрпіңізде дұрыс емес па? Қате қылып қойдыңыз ба? Алланың алдында осы оқып берген бүкіл халықтың барлығының намазын бүтіндеп бересіз. Түсінесіз ба? Бір қатеңіз емес. Ана жерде Құдай сақтасын, неше халық отыр, қараңызшы. 1500-2000 адам отыр. 2000 адамның алдында тұрып намазға жауап беру деген бола ма өзі? Әй, өзіміздің намазымызды бүтіндеп бере алмаймыз Алланың алдында. Сонша адамның алдына шығып намазына жауап беру деген. Нәскеге масих тартам дейді. Күлесіз ғой, рас ол, күлесіз. Пайғамбарымыздан сахи хадис келді ол. Бірақ ол пайғамбар айтқан нәски емес қой, оны біліп тұрсыз ғой, сізде мен де біліп тұрмын. Неге атына қараймыз, неге затына қарамаймыз? Пайғамбар нәскиге мәсіхтартқанда қандай болған екен ол нәски деп неге сұрамадыңыз? Неге бұл білім ғой деп неге ізденбедіңіз? Қазір сіз намазыңызда нәскиге мәсіхтарды оқып тастадыңыз. Ертең ол фатва, мынау хадиске сүйенді деген аты болмаса, ол қиястан алынды. Қиясун батил, қате болынған қияс деп, намазың кәні десе не істейсіз, бауырлар? Біздің ең бірінші сұралатынымыз, бауырлар, намаз ғой. Кішкентай күмән кегеннің өзінде біз қиналамыз намазда. Сіз дәретіңіз намаздың кілті, намаз жәннәттің кілті деп айтамыз.
сүйтіп келіп таласамыз. Әмин мәселесіне таласамыз. Әмин ол дұға. Дұға іштен айтылады, Құранда айтылған. Удуу раббакум тадарруа ва хуфия. Құранның аятына қарсы шығатын хадис бар ма? Құран аятын айттырып қой, не қыласыз хадисті алып келіп? Хадис ол Құранның түсіндірмесі ғана ғой. Әминді ешкім айтпа демейді. Айтыңыз. Айтыңыз. Іштен айтсаңыз да сол сүннетті орындаған боласыз ғой. Сізді ешкім сүннетті тастап кеттемейді. Әңгіме кішкентай ғана жерде дауыстап па, дауыссыз ба. Екеуінде де іштихат бар. Екеуінде де ғалымдардың сөзі бар. Сізге сүннетті орындасаңыз болды емес па? Қай ғалым болса да мұсылман ғалым ғой. Ертең сол айтқан адамның етегінен ұстайсыз ғой, сол дұрыс емес болса қияметте. Имамдарыңыздың етегінен ұстайсыз ғой. Имам мына жерге шыққанда өзінің намазын, өзінің бүкіл дүниесін қияметке тігіп шығады, білесіз ба? Оңай емес ол. Қияметтегі таразыға қояды, мен имам болдым деген кезде амалын. Ол оңай тірлік емес. Сіздер ойламаңыздар, мынау имам болу оңай екен, рахат екен деп. Ол үлкен жауапкершілік. Өте ауыр қызмет. Мына дүниеде артынан сөз ергенін мында қойыңыз. Арғы дүниенің ауырлығын айтыңыз. Адамдар сол үшін кезінде қазы болудан қашқан. Өткен пайғамбарымыз айтады, 10 қазының 9-ы дозақта дейді. Ауыр е? Пайғамбарымыз айтады, егер бір адам 10 адамға бастық болса дейді, қиямет күні сират көпірінің үстіне қойып сол адамды, көпірді сілкіп тұрып, әрбір адамнан ризалықшылық сұратады екен. Әрбір адамнан. Ал имам мына жерде қанша адамға намаз оқып берді. Бұл кісі ақысы жоқ, өзі қалтасынан намаз үйреніп алуға. Имам Абу Ханифаның соңынан ерді сол үшін. Намаз дегенге мұқият болатыны содан. Бір доктордың ойлап, өзінің іштиғат қылдым деп хадистерден жинаған, ол доктор тағы мұхаддис та емес қой, түсінесіз ба? Мұхаддис болу үшін Ибн Хаджар Асқалани айтады, мен мұхаддис болуым үшін дейді, ұстаздың соңынан 9 жыл ердім дейді. 9 жыл емес. Бұл доктор кісі 9 күн болып та ижаза алмаған ғой хадис білімінен, бауырлар. Хадис білімінен ижазасы жоқ қой бұл кісінің. Сонда да бұл хадис сахи, бұл хадис заиф деп айтты білімізденіп, Алла разы болсын. Бірақ ол Ибн Хаджар Асқалани, Имам Науави сынды үлкен дәрежеге теңес алмайды ғой. Сол кісінің іштихатындағы намаз қандай? Мұштахид, мұтлақ, мұстақил, өзі жеке ірі-ірі табиин, ірі-ірі сахабалардың соңынан етегінен ұстап тұрған мұштахидтің іштихатының намазы қандай? Екеуінің парқын біліп тұрсыз ба сіз? Сол үшін айтатыным, мешітке келесіз ба? Масхаб бойынша дау тудырмаңыз. Бұл үлкен масхаб. Оған не деген үлкен ғұламалар келген. Осы масхабтан шыға алмай қанша ғұламалар 40 жыл, 30 жыл бойы білімізденген. Бұл үлкен дүйім жұрттың еңбегі. Топырақ шашсаңыз, сол бүкіл дүйім жұртқа топырақ шашқан боласыз. Біз бекерге әхлі сүнна вәл жамаа деп айта алмаймыз. Вәл жамаа деген сөз ислам мұсылмандардың көп сәуәдул адам көпшілігінің жүрген жолымен жүру керектігін айтады. Көпшілік дегенде мынандай қара халық емес, бұқара халық емес. Бәлки көпшілік ғұламалардың етегінен ұстауды айтады. Білесіздер, ең көп халық Ханафи мазхабының халқы ислам әлемінде. Ең көп халық Аш'ари мен Матриди. Ең көп ғұлама Ханафи ғұламалары. Сондықтан сіз тұрып жатқан елді мекен бұл сол Ханафи ғұламаларының етегінен ұстанған ел. Елбасымыз да оның қадірін, о кісінің көрегендігін қараңыз, қадірін біліп, біз қазақпыз, мұсылманбыз, сүннитпіз, Абу Ханифаның мазхабын ұстанушылармыз деп астын сызып кетті.
осы нәрсені біз де бекем ұстанғанымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Естігендеріңізге рахмет.